Быйыл Маңғыстау облысының Мұнайлы ауданында 2 жаңа мектеп пайдалануға беріледі. Ал былтыр мұнда жаңадан 4 білім мекемесі алынған. Аудан мектеп құрылысы бойынша облыста алдыңғы орында тұр. Жергілікті билік осы бағыттағы жұмысты күшейтіп, 3 ауысымды мектептер мәселесін бір жолата шешпек. Бұл Басқұдық ауылындағы 3 ауысыммен білім беретін 9-шы мектептің спорт залы. Білім мекемесінің басшылығы жоқтан бар жасап, оқушыларды сыйдыру үшін қолдан келгеннің бәрін жасап отыр. Өйткені 1200 орындық мектепте 3700-ге жоқ бала бар. Сол себепті кейде бір мезгілде бірнеше сынып қатар оқиды. Біздер рекреациялардан кабинеттер құрастырдық, жасадық. Жасақтап сол кабинеттерде отыр. Ол кабинеттер бірақ санитарлық енді гигиеналық талаптарға сай емес. 20 балалық кабинеттер. Ауданда дәл осындай 5 мектеп бар. Мәселені шешу үшін жаңа білім мекемелерін салу керек. Қазір ауданда 2 бірдей мектептің құрылысы жүріп жатыр. Соның бірі Басқұдық ауылында бой көтерген 1200 орындық білім ордасы. Құрылыс жұмыстары 40%-ға орындалған. Жоспар бойынша мектеп келесі оқу жылында пайдалануға берілуі тиіс. Сол кезде осы елді мекендегі 3 ауысым мәселесі шешілмек. Ал Атамекен селолық округінде былтыр 2 жекеменшік мектеп пайдалануға берілген. Биыл тағы біреу ашылмақ. Ол үшін қазір бір кәсіпкер тойхана ғимаратын қайта жөндеп, білім беретін мекемеге бейімдемек. Біз осы жерде бір ауысымда 500 бала оқыталамыз. Ол дегеніміз 2 ауысымда біз 1000 баланы оқыталамыз. Жазға дейін осы іште құрылыс жұмыстарын бітіріп, жазда оқушы қабылдап бастаймыз. Жекеменшік мектептер Қызылтөбе мен Шырғалы ауылында да бой көтермек. Ал алдағы 3 жылда ауданда жайлы мектеп жобасы аясында 6 білім беру ұйымын салу жоспарланып отыр. Былтыр 6 мектеп еді, қазір биыл 5 мектеп болып отыр. Осы мектеппен Қызылтөбедегі шешілсе 3 мектебіміз қалады. Осы жайлы мектеп жобасы мен және қазіргі таңдағы жекеменшік секторлардағы салынып жатқан жобалармен бізде толықтай 3 жылдың ішінде өзіміздің 3 ауысымдық мектептерді жоюға толықтай мүмкіндік бар. Облыста 3 ауысыммен оқитын 15 мектеп бар. 9000-нан астам оқушыға орын жетпейді. Сондықтан 2025 жылға дейін өңірде 24 мектеп салу көзделіп отыр. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Зілбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы.